Сәлем қыздар, біздің келесі сабағымыз Пиндуодуо сайтына карго 2Б-ны енгізу. Астында тұрған домалақ, бірінші тұрған домалақты басамыз. Келесіде мына пойыздың қасындағы локацияны басамыз. Қызыл тұрған плюсикті басамыз. Мына бірінші қызылды басамыз. Мен сіздерге әрқайсыңыздарға каргоның номерін берем. Соны скопировать етсеңіздер, бірінші очередьте скопировать етесіздер. Одан осылай ашылғаннан кейін өзі автоматически қойылады. Мына бірінші тұрған екі әрпі тұра береді қытайша. Соның қасына инициалды жазасыздар, аттарыңыздың екі әрпін. Сосын номерлеріңіздің соңғы санын жазамыз. Атымызды жазамыз. Қаламызды жазамыз. Қай жерде тұрасыздар, сол қалаңызды жазасыз. Осылай болу керек. Инициал атыңыз, номеріңіздің соңғы төрт саны, атыңыз, қалаңызды жазасыз да қызыл плюсті басамыз. Міне болды, бізде қойылды каргомыз. Осы карго арқылы заказ берсеңіздер болады. Заказ тікелей Алматы қаласына келеді. Алматы қаласының ары қаратай қай облыс, қай қала өздеріңіз доставкамен алдыртасыздар.